Бәріне сәлем, достар! Бүгін сіздермен бірге мен, Еко. И, достар, осы видеода біз көріп тұрғандарыңыздай Хайпиксель серверінде Skywars ойнайтын боламыз. Ал ендеше мына басталды ойынның өзі де. Опана, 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 нагрудник түсті, красавчик. Клипта түсті. Базар жоқ. Кабис, кабис, кабис. Не істейміз? Не істейміз? Мына жерден чека алмай екен, иә? Мынау бала тезіректен басқан көтеріп түспей, түспей ма, түспей. Сен киркамен не істей аламын деп отырсың? Опана, мықты мечі бар екен. Возрождение лақтырып жібер мына балаға. Красавчик, маған су бер. Жоқ, су керек, су, су, су. Реген, реген жоқ па, реген? Достар, опана, реген, реген. Қай, қай, қай жаққа, қай жаққа? Ой, бля, ойбой, козел. Достар, бір ақ болды. Ойбой, көтім дір дір болып жатыр. Ұтылып қалсам не болады деп. Ойбой, тірі қалдым, достар. Бағана жестко болды, бағана ше. Өртеніп бір ақ қалды. Бағана бала сен емессің ба, да? Ойбой, қаштық, достар. Бір ақ қалды тағы да. Тамақ, тамақ, жоқ. Козелдар ай. Кругпен айналып жүрмін қазір мен. Мына, короче, өлді. Тамағың бар ма енді ше? Қазір, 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 три. Құламайсың біз. Бұның лечение бар ма, нормально? Заговор огня дейді. Менікі мықтырақ екен. Капец. Тоғыз қойдым мен, а? Тоғыз қойдым мен. Тоғыз қойдым мен, а? Ұрамыз, достар, ұрамыз, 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 ұрамыз. Ұрамыз, ұрамыз. И ұттық, достар. Мінекей, киллер бойынша екінші орын алдық. Бірақ победитель болдық. Бәрібір өте жестко катка болды өзімше. Өзім ойымша, өте жестко катка болды, достар. Өте, короче, эпично болды, барлығы эпично болды. Қашып, қашып, әйтеуір зорға дегенде ұттым. Мінекей, достар, видео. И, достар, сіздер комментарияға шы мен келесі видеода не ойнайтынымды жазып кетіңіздер. Мен комментариядан сіздердің жазғандарыңызды әлбетте оқимын. Маған жазып кетіңіздер, не түсірейін келесі видеода, себебі мен өзімде идея жоқ болып тұр. Қазір ештеңкеге желаниям болып тұрған жоқ. Сонда да сіздерге арнап бір Skywars түсіріп жібердім. Ал ендеше видео ұнады деген ойдамын. Видео ұнаса, әрине, өз лайктарыңызды басып отырыңыздар, комментарияға өз пікірлеріңізді ойланып жазып кетіңіздер. И менің арнама жазылуды ұмытпаңыздар. Ал сіздермен болған мен, Еко. Қош сау болыңыздар, достар.